Жаз мезгілінің басталысымен өлкеміздегі Зеленов ауданына қарасты Жайық елді мекендегі тұрғындар таңның алтысымен түннің батысын көз аштырмайтын шаң тұзаңмен қарсы алуға мәжбүр. Оған себеп сол маңдағы карьер құмды аймағы жалға алып отырған мекеме. Ауыл көшелерінің қысымы ерсілі қарсылып жүретін ауыр жүк көліктері егілген ағаштармен қоса көшенің өзін тұманды алашанға орап бітірді. Көшелері жаң басқан, мазалары бір жылы қашқан ауыл тұрғындарының назын тыңдап қайтқан тілші әңгімесінде. Ауа орнына шаң жұтқан Зеленов ауданы Жайық ауылының тұрғындарының барар жермен басар таулары қалмаған. Жылма-жыл қайталанатын жағдайдан мезі болғандары соншама телеарнамыздың араласуын сұрағандарына қарағанда жауапты мекемелерден күдерлерін үзген. Бұл карьерлер ашылған кезде ана бірінші орыс моншасының қасынан бөлек жол салынып карьерге. Сонымен жүру керек еді мынаяқтары. А мына екінші беттегілер олар Оралдан құмтасығандар, ірі құмтасығандар, олар мына тройкүн жақ бетте тағы да жол бар. Карьердің специалын жасаған жолы бар. Сол жолмен жүру керек еді. Ол екеуімен де қазір жүрмейді. Мына ауылдың үстіне жол салып алды қазір. Рақат, осының үстіне айдайта тұрады. Ал күн түні көретіні шаң, балдар башы ешқайда шыға алмайды. Көшеге мына кешілікте ғана шығады осы уақытта бір шықса. Ал онда да қазір шыққанда масамен бітіп қарады, талан-талан бейуайды. Күндіз сыртқа шығуға болмайды. Тұнып тұрады, бір құйтта жел тұмса, ауыл деген тұнып тұрады. Проблема поселка в летнее время. Жайық ауылдық өкірінде 120 отбасы болса, ауылдың өзі қаладан не бары бір шақырым орналасқан. Біздің әкімдік аталған мәселе бойынша карьер мекемесіне жолыққан болатын. Қазір карьер мекемесі көше бойына су себелу жұмыстарын бастады. Мәселе жаймен шешілуде. Құм үйілген ауыр жүк көліктердің кесірінен мұнайды тозан басып, шан тұман сияқты тұтасып, біразға дейін селмейді екен. Аталған жүк көліктерінің ауыл маңынан алшақ жүрмей, бұл мәселенің шешілуі екі талай. Аталған мәселені білмек болып, әрен дегенде карьер мекемесінің басшысымен телефон арқылы тілдестік. Өз тарапымнан менің мекемем экологиялық салық шаңға қарсы су себелу жұмыстарына төлеп жатыр. Жүк көліктеріне мен жауап бермеймін. Ауыл тұрғындарына басқа не керек, мен түсінбеймін. Естігендеріңіздей ауыр көліктерге қатысым жоқ деген мекеме басшысы аталған аймақ жолдарына мекеме күніне 3-4 рет су себелеп шығатынын айтты. Зеленов ауданының әкіміне де телефон арқылы хабарластық, бірақ аудан әкімі орнында болмай шықты. А сіз кім боласыз? Осылайша ауыл тұрғындары ғана емес, тіпті түсірілім тобымызда оқиғаға кінәлілер мен шешім шығарар жауапты тұлғаны таппады. Алайда бейнематериалдың жалғасын алдағы аптада міндетті түрде беретін боламыз. Ақбота Болатқызы, Манарбек Кушалиев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы.